Арналы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының ұйымдастыруымен мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған жаңашылдық қайырымдылық шарасы өткізілді. Мерекелік шарада түрлі концерттік нөмірлер қойылды. Шараға Аяз Ата мен Ақшақар да қатысты. Балаларға арнап мерекелік театрландырылған кеш ұйымдастырылды. Әртүрлі шаралар ұйымдастыру, шаралар мен болса әртүрлі үйірмелер бар өзіміздің балаларымызға. Спорттық үйірмелер бар. Өзіміздің төрт үлкен шарамыз бар. Жаңағы балалар қорғау күні, мүгедектер күні, жаңа жыл, сосын жаңағы наурыз үлкен атап өтетін өзіміздің орталық бойынша. Негізгі осылай шаралардың өзінде қыздардың демеушіліктерін табуының арқасында, ұжымымыздың жұмысының арқасында барлық балаларды сыйлықпен қамтамасыз етіледі. 100% балалар сыйлықпен қамтамасыз етіледі балаларымыз. Сол үйірмелерге балалар қатысып қана қоймай, көп жетістіктерге жетіп жатыр, орындар алып жатыр, облыстық деңгейде, республикалық деңгейде шығып жатыр. Аскелян Дирнасының мамасымын, келе жатқан жаңа жылдасымын құттықтаймын. Әлемдегі бар жақсылықты тілеймін. Денсаулықтарыңыз мықты болсын. Бақыт тілеймін. Семьяларыңызға амандық тілеймін. Әлемдегі бар жақсылықты тілеймін. Осы бізді елкаға, мерекелік іс-шараға шақырғандарыңызға қуаныштымыз. Балалар мәз қуанып қалды. Мерекелік іс-шарада балалар арнайы қойылымдарды тамашалады. Сиқырлы кеште түрлі байқаулар мен концерттік бағдарлама бүлдіршіндерге ұмытылмас ерекше көңіл-күй сыйлады. Демеушілердің атынан балаларға сыйлықтар берілді. Бағжан Нұғманова, Дәулет Айтқазинов, Арлан Исаков, Вокалта телеарнасы.